Таразда сарбаз өзіне қол салды. Қайғылы жағдай 55-13 әскери бөлімінде болған. Ұлттық ұланның қатардағы жауынгері асылып өлген. 20 жастағы Батырхан Болат 2 айдан кейін үйіне қайтуы тиіс еді. Ақтөбелік жігіттің бұл қадамға неліктен барғаны әзірге белгісіз. Оны тергеушілер анықтайды. Қатарластарының айтуынша ол әскерде өте белсенді болған. Түрлі іс-шараларға қатысып, үнемі көпшіліктің алдында жүретін. Батырхан әскерге өткен жылдың 90-сында алынған. Қазір марқұмның денесі туған жері Хромтауға жіберілді. Жауынгер ертең жерленеді. Батырханның денесі туған ағасының көзінше қаралды. Ешқандай да соққының ізі анықталған жоқ. Қазір сотқа дейінгі тергеу жүріп жатыр. Сонымен қатар қызметтік тексеріс болады. Марқұмның туған туысқандарына қайғыра көңіл айтамыз.